Саламатсыздар. Эфирде Астана бағдарламасы. Елорданың ең қызықты жаңалықтарымен танысқыларыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Астаналықтар Наурыз мейрамын қалай атап өтпек? Астанада жаңа құрылыс бой көтереді. Бас қала әкімі қатаң талап қойды. Мыңжылдықтар сәулесі. Астанада тарихи көрме ашылды. Астанада Наурыз мейрамы арнайы дайындалған бағдарлама бойынша аталып өтпек. Мерекелік концерт 21 наурызда сағат таңертеңгі 10:00-де Сарыарқа велотрегінде басталады. 22 наурызда көтеріңкі көңіл күй Қазақ елі монументі алдында жалғаспақ. Бас қаладағы барлық қызметкерлер жұмыс орындарында ақдастархан жайып, ұлы мейрамды қарсы алуды бастап та кетті. Мектептер мен балабақшаларда да түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Мереке жақындаған сайын тұрғындардың көңілі де көтеріңкі. Қала көшесіне шығып, халықтың әз наурызға дайындығын білген едік. Балашаларымызбен жиналамыз, неге площадьқа барамыз, киіз үйлерге барып көреміз. Енді бәрімізге, бәр Қазақстанға бәр жер жүзіне құтты болсын. Жеті тамақтан наурыз көжені істейді, балаларымыз бәрін туған туыстарымыз жинап, бәріміз отырып, өлең айтып, көңіл көтеріп. Отбасымызбен қарсы аламыз, өз семьямызбен. Туған, туыстар, жақындар жиналамыз. Ең әдемі мейрам қойсы, Наурыз мейрамы. Бауырларым бәрі келеді, Наурыз көше жасаймыз әкі үйді. Содан бір жағы үйде үлкені бізбіз, содан әкешіміз жоқ. Төртіні, үшінің бар, үш қарындасым бар. Солардың бәрі немерелеріме бар, 16 немереміз бар. Бәрі біз неге келеді, үйде Наурыз көше жасап, бәрі қарсыламыз. Астана жаңа кейіпке енбек. Елордада Баку орамы салынбақ. Сондай-ақ бас қалада жаңа интеллектуалды тұрғын үй кешендері, бірегей саябақтар пайда болады. Бұл жайында Астана қаласының сәулет және қала құрылысы басқармасы хабарлады. Түрлі шетелдік құрылыс компанияларының өкілдері Астананың заманауи қайталанбас келбетін қалыптастыруға үлес қосуға атсалыспақ. Каспиан Палас тұрғын үй кешені мен француз, ағылшын, Милан орамдарын тұрғызған шетелдік құрылыс компаниясы енді Баку орамын салуды қолға алмақ. Елорда әкімі жаңа тапсырмалар берді. Енді әкімдік еңбек қатынастары саласындағы бақылауды күшейтпек. Бүгінгі таңда астаналық 8 ұйым 106 қызметкерге жалпы соммасы 37 миллион 300 мың теңге қарыз. Осыған байланысты қала басшысы барлық құрылыс компаниялары мен мердігер ұйымдарды бақылауға алуды тапсырды. Кеңес барысында әкім қаладағы көлік тұрақтарына қатысты мәселені де көтерді. Әкімнің айтуынша, елорданың ірі сауда орталықтары көлік тұрақтарына арналған орындарды шағын бизнес нысандары ретінде жалға беріп келеді екен. Бұл мемлекеттік мекемелер тарапынан тиісті бақылаудың жоқтығын білдіреді. Әділбек Жақсыбеков автотұрақ аймақтарын пайдалануға байланысты кешенді тексеру жүргізуді тапсырды. Астанада мыңжылдықтар сәулесі атты көрме ашылды. Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайынан әкелінген экспозициялар көрерменге тарих беттерін парақтағандай әсер қалдырады. Өйткені Әзірет Сұлтан мұражайы Қазақстанның ортағасырлық тарихының өзіндік нышаны тәріздес болып келетін археологиялық және сәулет өнері ескерткіштерінің тұтас кешенін құрайды. Экспозицияда көпшілік қауымның назарына ғылыми зерттеудің археологиялық кезеңінен бастап, музейтану кезеңінен өткен 60-тан астам археологиялық және этнографиялық артефактер қойылды. Ерекшелік қандай дейтін болсақ, бұл бір тақылеттес экспонаттарға арналған, яғни шырағдандар. Ұлттық игілігі атты жоба бар, осы тұңғыш президент музейі жүзеге асырып жатқан, бұл көрме сол жобаның аясында жүзеге асырып отыр. Бүгінге осы, айтар ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ әлеуметтік желілер арқылы бағдарламаның басқа да шарылымдарын көре аласыздар. Жақсы жаңалықтармен жүздесейік, аман сау болыңыздар.